Қаладағы Астана ауданының тұрғындары көше тазалығына көңілі толмайды. Қоқыс жәшіктері уақытылы тазаланбайды деп жиі шағым айтады. Аталған ауданның тазалығына бір ғана мердігер жауапты. Ал құзырлы орган өкілдері болса, бұл мәселені кедергілер барын жасырмады. Тұрғындардың талап тілегіне айтар өз уәждері бар. Уақытында тазаланбаған көше, қоқыс толы жәшік. Бұл әлеуметтік желіде белсенді тұрғындардың айтар арыз шағымы. Соңғы күндері Астана ауданына қарасты көше тұрғындары жиі дабыл қағып кетті. Шынымен де солай ма? Мәселенің мән-жайын жауапты басшыдан сұрап көрдік. Қазіргі таңда Neo Plus компаниясында 26 бірлік арнайы техникасы бар. Барлық қоқыстарды шығару кестеге сәйкес шығарылып жатыр. Әрине, наразылық кездер болады. Ол техника істен шыққан кездерде уақытында шығару мүмкіншілік болмай қалады. Бірақ алайда бір ұзақ мерзімге созылып қоқыс шығарылмай деген фактілер енді азаюда. Қазір себебі қадағалауда, күнде ескертілуде. Жауапты маман қоқыс алаңдарындағы бейберекетсіздікке тұрғындарда кінәлі дейді. Себебі тәртіп бойынша жәшіктерге тек күнделікті ұсақ қоқыс төгілу керек. Алайда бұл жерде құрылыс материалдары мен түрлі жиһаздар да жатыр. Мұндай ірі қоқыстарды әркім өз күшімен арнайы орынға апаруы тиіс. Бүгінгі күні аталған полигон қызметі де тегін. Мысалы, КСК жұмыс жасады ма, я болмаса бір мекеме жұмыс жасады ма, ол өзінің территориясын жаңағыдай талдарды кесу, өзінің территориясын тазалау, қыстан кейінгі жұмыстар атқарды ма, ол өзінің көлігімен полигонға шығарып тастау керек. Бірақ біздерде қазір соңғы кезде фактілер көбейіп кетті. Ол қоқыс алаңына жинап тастайды. Нәтижесінде тұрғындар тарапынан да барлығында негатив болады. Себебі бірақ Neo Plus компаниясы қазіргі таңда қосымша екі мобильдік топ мобильдік тобы бар, онда екі погрузчик, төрт самосвал жүріп жатыр. Сол енді негізі уақытымен алуға тырысады, но бірақ бір жаңағыдай таза бейсенбілік және сенбіліктерде қоқыс алаңдарына осындай қоқыстар жиналып қалу фактілері көп. Біз бұл мәселе бойынша тұрғындарды әңгімеге тартқан едік. Оны арнайы бір жер болу керек қой негізінде. Оны қаланың сыртында полигон ба? Оны қазір есіне алдына шығарып қойған мен оны қалай болады? Ол негізінде дұрыс емес. Оны полигонға апарту керек әрине. Адамдардың өздері апару керек деп ойлаймын мен. Арнайы өздері. Тастағаннан кейін қоқысты өздері. Өткені лас болады, қазір қалалық жерде тұрып жатқаннан кейін тазалық сақтаған дұрыс деп ойлаймын. Олай дұрыс емес. Тастау керек, тиісті жеріне апарып тастау керек. Солай қоршаған ортаны қорғау керек. Осы бастан. Иә, айтылған әңгімеміз іспен жалғасып жатса, жақсы әрине. Бір анығы, тазалық жұмысы кезінде қоқыс жәшігіне қосымша салмақ түсірмеуіміз керек. Бұл әр адамның өз жауапкершілігіне артылар жүк. Ерлан Мұқандарға мектеп бай Арман Досмағанбетов, Ақтөбе телеарнасы.